Енді оралдықтарға коммуналдық мекемелермен келісім шарт жасау үшін ешқайда барудан қажеті жоқ. 15-ші желтоқсаннан бастап облыста qr.gov.kz порталы іске қосылды. Биыл 68 елді мекенде 4G стандартын қосу арқылы интернет сапасын жақсарту жұмыстары жүргізілді. Өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте мәлім болғандай, халыққа көрсетілетін қызмет сапасын арттыру мақсатында облыстық цифрлық технологиялар басқармасы биыл mVoter әлеуметтік платформасын енгізген. Мемлекеттік мекемелер білім беру және денсаулық сақтау нысандарында, қоғамдық көліктерде, базарларда, сауда үйлерінің ғимараттарында 4000-нан астам QR код орнатылған. Осы QR кодтар арқылы тұрғындар арнайы сауалнамадан өтіп, жұмыс сапасы, сыбайлас жемқорлық фактілері және басқа да мәселелер бойынша пікір қалдыралады. Сондай-ақ IT қауымдастығымен бірлесіп, инновациялық экожүйені дамыту аясында арнайы бағдарламалау мектебі ашылды. 2 жылдың ішінде 47 оқушы мектептен өтіп, өңіріміздің IT саласындағы компанияларында еңбек етіп жатыр. Қазіргі уақытта өңіріміздің IT хабқа 26 ваучер бөлініп, ол қаражатқа веб-программистер оқытылуда. Облыс бойынша 307 ауыл ғаламтор желісіне қосылған. Халықты жоғары жылдамдықты интернетпен қамту үшін биыл қолжетімді интернет ұлттық пилоттық жобасы әзірленді. Жоба аясында 2025 жылға дейін 234 елді мекен талшықты оптикалық байланыс желісіне қосылатын болады. 68 елді мекенде 4G стандартын қосу арқылы байланыс сапасын жақсарту жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі таңда 68 ауылдық елді мекенде, оның ішінде 28-де жаңа базалық станция, 39 ауылда 4G стандартын қосу арқылы жұмыстар жүргізілді. Жыл соңына дейін 2 елді мекенде мобильді байланыс сапасын жақсартылады, қалған 17 ауыл келесі жылға ауыстырылатын болады. Байланыс операторларына қатысты 63 жоспардан тыс тексеріс жүргізілді. Егер былтыр айыппұл көлемі 46 миллион теңге болса, биыл Орал қаласы және Ақсай қалалары ауылдардың қосқанда 165 миллион теңгеге айыппұл салынды. 15-ші желтоқсаннан бастап облыста qr.gov.kz порталы іске қосылды. Енді оралдықтар коммуналдық мекемелермен келісім шартты онлайн жасай алады. Жуырда коммуналдық кәсіпорындардың абоненттік бөлімдерінде өз-өзіне қызмет көрсету бұрыштары ашылмақ. Динар Жұмабекқызы, Әділбек Исақов, Саид Самиғола, Ақжайық, Ақпарат.